Павлодарда жыл басынан бері 160 әйел тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккен. Олардың жартысы қазір дағдарыс орталығында көмек алып отыр. Жалпы биыл тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы заң күшейтіліп, бұған қатысты кейбір баптар өзгерген еді. Толығырақ келесі сюжетте. Соңғы кезде елімізде тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесі өршіп тұр. Кейде жапа шегуші азаматтар әлеуметтік желі арқылы қоғамнан көмек сұрайды. Осыған байланысты тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы заң күшейтілді. Осы ретте жастар бастамаларын дамыту орталығында полиция басқармасы өкілдерінің қатысуымен арнайы шара өтті. Онда жастар полицейлермен кездесіп, арнайы алаңда тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу сұрақтарын талқылады. Жергілікті полиция қызметі бөліміне бүгінгі күнде келіп жүгінген әйел азаматшалардың отбасында зорлық-зомбылық көріп келіп жүгініп жатқан әйел азаматшалардың саны артты десем болады. Жалпы айта кететін болса, қылмыстық кодекстағы жаңағы әкімшілік бұзушылық кодексіндағы баптардың қылмыстық кодексқа өтуіне қатысты бүгінгі күнде қала өңіріндегі қылмыстық істердің де саны артып отыр. Бұл жаңағы қылмыстық кодекстағы 108-ші бап, сонымен қатар 109-ші ұрып-соғу бабы бойынша көрсеткіштердің артқандығы байқалады. Жалпы айта кететін болсақ, біздің тарапымызға келіп жүгінген бүгінгі күнде 160-ға жуық әйел азаматша дағдарыс орталығымен өздеріне қатысты жан-жақты көмекті толыққанды алып отыр. Соның ішінде 56 әйел азаматша дағдарыс орталығына бейімделіп отыр. Айта кетек, заңда көрсетілген баптардың қатаңдатылмағанына дейін, көбінесе әйел адамдар жиі мәмілеге келуді таңдайтын. Енді бір мәрте ғана сотта екі жақ мәмілеге келеді. Одан кейін кінәлі бірден қамауға алынады. Өткен жылы 73-ші баптардың екі бабы, жаңа ұрып-соғу бабы, сонымен қатар жеңіл дәрежеде зиян келтіру бабы қатаңдатылып, жауапкершілігі қылмыстық кодексқа өткізілген болатын. Бұл жаңағы айтып кеткен 108-ші бап, сонымен қатар жаңағы 109-ші баптар. Бұл осы екі бап бойынша бүгінгі күнде жаңағы 45 қылмыс бұл аяқталып, сотта істер қаралып, жаңағы нәтижесі жаңағы азаматтарына қатысты сот тарапымен шешім қабылданған істер болып табылады 45. Ал қалған жаңағы 1600-ге жуық әйел азаматшалар жаңағы құққа қайшы әрекеттер отбасындағы. Бұл азаматшалардың барлығы сотта әрине істері қаралып, кейін жаңағы бұл кісілерге бірінші мәрте сотта кешірім берілді, кейін айыппұлы бар салынған, ал екінші мәрте өтіп жатқан азаматшаларды қамауға алынған азаматтарда баршылық. Осы ретте полицейлер абьюзерлерден зардап шеккен әйелдер мен балаларға көніп жүрмей тиісті органдардан көмек сұрауға шақырады. Қоғам мұндай дерттің барын біліп, онымен күресу керек. Самал Қалиқызы, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.